Жылу беру маусымы кезінде тұрғындар жылудан қиындық көрмеуі тиіс. Сондай-ақ әлеуметтік нысандарда коммуналдық жүйелердің апатты мен ақаулары болдырмау аса маңызды. Бүгін облыс әкімі сала басшыларымен бірге жылу беру маусымына дайындық мәселелерін пысықтады. Қытымыр қысқа дейін қала және барлық аудан әкімдері көмір қорын толықтырып, жылу беру маусымына дайын болуы керек. Облыс әкімі жылыту маусымына аз ғана уақыт қалған, сала басшылары жұмысты ширату қажет екен қаперге салды. Себебі көмір жеткізуші мекемелер арасында тасымал мәселесінде қиындық туындамауы қажет. Сондықтан облыс әкімі көмірдің 3 айлық қорын жасақтау қажет деді. Запас бір жоқ дегенде 3 айлық қорын құрту октябрь, ноябрь, декабрьге жету керек мысалы. Yani yanvar fevraldıkın jaksı, erken oktyabr ayında alıp kelsin, noyabr ayında alıp kelsin, ol dürüst. O endi şınında da olarda köp karajat da jok, artık malaikat olup tüşünüpçe. Bırak 3 aylık zapasımız bolu kerek. Sol boyunca jumış jasawımız kerek. Жылыту маусымына тікелей жауапты энергетика басқармасының басшысы Руслан Нұрмағанбетов алдағы жылу беру маусымына жоспар бойынша облысқа жалпы 176 мың тоннадан астам көмір қажет деді. Оның ішінде тұрғындарға 142,5 мың тонна, әлеуметтік нысандарға 33,6 мың тонна керек. Бұл ретте әлеуметтік нысандардың жылыту маусымына дайындығы 100%-ға жетіп қалған. Қызылорда электр тарату тораптары акционерлік қоғамы бойынша жалпы жоспарланған 682 шақырым электрик желілері мен 61 дана әртүрлі кернеулі қосалқы станцияларына күрделі жөндеу жұмыстары 400 шақырымнан астам электрик желілері мен 66 дана кернеулі қосалқы станцияларына әртүрлі ағымдағы жөндеу жоспарланып бүгінгі күнге жұмыстардың 100% орындалды. Мәжілісте қала және аудан әкімдері мен бюджеттік бағдарлама әкімшілері мен коммуналдық қызмет көрсетуші мекеме басшыларының да жұмысы сараланды. Аймақ басшысы дайындық жұмыстарын мұқият жүргізіп, уақытылы аяқтауды тапсырды. Елжас Әбділда, Рамазан Жүсіпбек, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.